Азербайджан Арменияны Баку Джейхан мұнай құбырын атқылады деп айыптады. Ереван мұны жоққа шығарып отыр. Айта кетсек, Азербайджан армиясы мен Таулы Қарабақ күштер арасындағы әскери жанжал 11-ші күнге ұласып отыр. Өткен түнде қарулы қақтығыстар майданының барлық шебінде жүргізілген. Арменияның мәлімдеуінше қарсы жақ Қарабақтың астанасы Степанакертке дрондармен, зымырандармен соққы берді. Әзербайжан да өз қалаларында шабуыл жасады деп Ереванды айыптап отыр. Таулы Қарабақ күштері өткен айдың соңынан бері 320 адам жоғалтқан. Ал Әзербайжанның қанша жауынгері мерт болғаны әзірге белгісіз. Бакуге сапарында Түркия сыртқы істер министрі халықаралық қауымдастықтың даулы аймақтағы соғысты тоқтату әрекеттеріне қанағаттанбайтынын мәлімдеді. Біз көріп отырмыз, бүкіл әлем дереу ымыраға шақырады. Содан кейіне, осыған дейінде тараптар бітімге келді. Әрі қарай не болды? Армения шабуыл жасады, Әзербайжан кек қайтарды. Халықаралық қауымдастық атысты тоқтатуға үндеді. Жанжал қайта жалғасты. Әлем Арменияға Әзербайжан жерінен әскеріңді әкет деп айталама өзі.